Менің влогым мынау. Ә, Е, біз жүргізу, е, Капидің жүргізуші болсай сен, давай. Біз Капидің туылған күніне мынандай керемет завершение деп па? Жоқ, баста видео айтамын. Давай. Біз анау ишактың туған күнімізде. Ой, мал. Десе, судың жағасына фон дұрыс болмай тұр, короче. Е, мына жерге суретке түсуге болады, мына жерге кішкене фонды көрдіңіз ба? Болды ғой, смело суретке түсуге болады мына жерге, айтайын саған. Давай, Бота, Да, давай. Е, мына жақта балық Кел. келді ғой. Қызым, мына жаққа тұр. Неге қаяқтың балығын көріп тұрмын? Давай, әңгімеңді айт. Балық жоқ сияқты. Всем привет! Не айтасың? А сен бар ма негізі видеолары, чтобы монтаждать етіп? Иә. Бір өзім тұрмаймын видеоңды. А, Ерболат, бастады ба? Иә, басталды ғой. Ерболат, Аида. Дауысын қатты шығарып айта бер. Ерболат, Аида. А, не деп айтамын? Бісміллә. Так. Запись бастап қойдым ба? Бүгін біз Ерболат Официально емес кәдімгі өзің. Бүгін біз жақын досымыздың, Ерболаттың, балық секіріп жатыр. Туған күні. Капидің туған күніне Е. онда жиналдық барлығымыз. Бүгін нешесі, короче? 2020. Жетісі. 2020. Он Капи 21-ге толады. 4 жылдан кейін 25 жасарға тілек айтса, Құдай короче. қаласа, аман Осыны болса, суға 4 жылдан кейін. 4 жылдан кейін көреміз ғой. Отыр екен. А, бақытты болыңдар сендерге. Ең бірінші мынау құрып жатқан шаңырақ, маңызды күндерің құтты болсын. Құдай қаласа. Тілек айта берсек. Капи, саған бақыт тілеймін. Өмірде көптеген жетістіктерге жет. Ең бастысы, денсаулығың жақсы болсын, ата анаңның үмітін ақта. Әрқашан тек жақсылық, қуаныш болсын. Иншалла, тілеген тілектерің қабыл бола берсін, мақсаттарыңа сүрінбей жете беріңдер. Мы любим тебя. Пока не Досым, надо. 4 жыл, 4 жылдан кейін да қосамыз мына видеоны. Тілегіңді айтсай, родной. Те, тілек айтуға уақыт жетпей қалды ше. Өсе, родной, тілек айтсайшы. Ана уродқа. Тілек кейін айтамын, қазір ерте. Тілек қазір вайпқа кіре алмай жатырмыз дейік. Иә, қазір не айтамын. Досым. Пока шүкір, нормально. Ұялып қалыпты. Иә, секіріп, жүгіріп көремін. Ауди. Бітті, бітті, ауди. Ера, қармақ істеп жатыр екенсің. Ана уродқа тілек айтып жүрсей, родной. Әдемі кадр болып тұрсын, қыздың артында, как 5 жыл, 4 жыл, Капи туған 4 жылдан кейін, 4 жылдан кейін. Червягі бар, дайын отырмыз. Капи, ертең 4 жылдан кейін осы жерге кететін шығармыз. Құдай қаласа. Тілек айт, 4 жылдан кейін көреміз мына видеоны. Өстіп уже неше жыл болды Капидің туған күнін тойлап келатқанымызға? 3 жыл, жоқ, 4 Қаншама 4 жыл болды. жыл. Мен арнайлап кеше Бәйге құмнан бастадық қой біз. Бәйге құмнан бастадық. Ол батян туған күні, барлығы қуаныш. Бәрі ғой. Құтты болсын. Өстіп жылдан жылға жүре берейік. Ол 4 жылдан кейін де дәл осындай қылып тойлап жатқанымызды елестетемін, әрине. Потом ала аламыз ба? Құдай қаласа. Тілек айтасыңдар ма? Тілек бақыт қой. Капи, Аида, бақытты болыңдар. Сосын? Ей, ана Айдананың ей, ана бәйге құм ба еді, ей? Иә. Сол жақта түсірдің ба? Иә. Содан 3 жылдан кейін айтқан ғой анау. 3 жылдан кейін үйленемін деп. 25-ке келген кезде. Все, кеттік. Үйленді ғой енді. Үйленіп жатыр ғой. Бақытты болсын. Шыдамды бол, Ерболат, не дейміз, басқа саған ешнәрсе керек емес. Ортаға алайық па, кімді айтып? Мен ше? Сен жоқсың. А. Десей, братан, не ойнап А. Серьезно, жоқсың. Келе, кел, кел. Досым, узкоглазый. Тілек күтіп отырмыз енді. Е, родной, тасташы. Ой, образға кіре алмайды. Қыз екенсің. Жоқ, мен Баяғы камерам ғой. Сен бүйтсе, бәрінен тілектер сұра, бір бір тілектен айт де. Сосын? Например, Капи, бақытты бол. Сәкі ойлайсыз аға. Досым, 4 жылдан кейін өзіңе тілек айтсай. 4 жылдан кейін, осы видеоны 4 жылдан кейін қосамын, досым. Ешкімге Не көрсетпеймін. деймін енді? Монтажын жасаймын. Ерболат, алған бетінен тайма. Тек алға. Біраз жоспарларым бар осы жылдан. Айтшы, айтшы. 4 жыл, 4 жылдың ішінде, құдай қаласа, Айтшы, қолымда жоспарлар. баламен. Ана жаққа түсіріп қояйық. Құдай қаласа. Екеуміз. Құдай қаласа, ертең. Қараңдаршы. Құдай қаласа, ертең 4 жылда өсіп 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 Араласып. бала шағамен ше. Аля, не қорқып отырсың? Күн ыстық. Камера көрсе. Убери за собой дейді. Это свинюшка Айнұр, и сен ба? какашка. Нет, это капи. Да. Точно капи. Капи ұқсайды екен. Е, капи дұрыстап тілек айтсай, анау өзіңе. Е, архив қой ана будущий ға. Мынау тұрады компьютерде. Давай, давай, қайтадан. Не деп жағажайды фонды алсай. Түсей, түсей ана жаққа. Е, ана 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 жерге, ана жерге қарай. Алияның қасына. Алияның қасына. Қате ғой. Жоқ, ана жерде. Мына құлақтарын жамдырып айтамын ғой, ана. Или влог қылып салып жіберемін, бірақ сенікі именно өзіңе тілек айтқанын істеп жіберемін, қырқып жіберемін. Давай. Тут досым былай тұр. Е, күтіп Ана тұрсың, қара тілек айтып. Біреу қайда? Е, родной, осы жағдайыңды ешкім ұмытпасын. Давай. Е, өздері тілек айтып жатыр, келіңдер. Давай, 4 жылдан кейін 25-ке толасың ғой, Құдай қаласа, иә. иә? Иә, екі Жиырма мың. бес жас юбилей ғой енді. Иә, осыған ғой. Ерболат, өзіңе тек жақсылық тілеймін. Құдай қаласа. Иә, Тезірек үйленіп, екі балам болады ол кезде. екі бала Құдай ма? қаласа, алла Уверенсің ба өзіңе, жауап бересің ба өзіңе? Гарантия ғой. Барлықтарыңа сәлем, сіздермен бірге Айда Джуниор және Ерболат және Жасик және Мұхиддин. И біз тойдан қайтып бара жатырмық. Бүгін бізде день X болды. Бүгін 7 октябрь, біз Ерболат екеуміз тұрмыс құрған сәт. Осы сәтті қазір Мұхиддиннің ескі камерасына, раритетный, не то что ескі, раритетный винтаж камерасына жазып жатырмық. Осының бәрі воспоминание болып ертең қалады. Біраз жылдар бойы Келесі жыл, осының бәрі- келесі жыл. Иә. Ерболаттың туған күніне, құдай қаласа. Все, иншалла, иншалла, сол күнге жетейік. Ал біз қазір Мұхи бізді үйге апаратыр. Қайтамыз наконец-то десе, ұйықтамаймыз бірақ. Ұйықтаймыз. Өкінішке орай, өкінішке орай. Все, қақта басам. Денсаулығыңа сенемін ғой. Осы бауырларым азай көбеймесе азаймасын. Дейміз басқа. Болды, не тілек айтамын? Жоқ, Бүгінгі қойшы, тілектердің бәрін өзіңе барады ғой. Өзің жеке күнің болғаннан кейін сенің күн арнап, мына ана арнап алып келдім саған. Жеке мерекем ба? Жеке мерекең ғой. Болды. Сенің мерекеңе біз қосылып отырмық қой, ешкім Болды. авторитет мықты болып тұр ғой. Балшық қылмашы. Болды ма? Сосын кейін жазамыз ғой, родной, иә? Иә, кейін Болды, жазамыз. иә, давай. Ойламай. Болды, болды. Рахмет. Тілек айтасың. Сосын айтасың ба? Сосын айтасың ба? Қазір айтпайсың ба? Қазір айтасың, болды. Сосын айтасың. Короче, ой, әдемі загораласың. Е, дарын досым, е, сен болмасаң. Болды ма? Осы-ақ қой? Айда 4 жылдан кейін мына видеоны қосамын, құдай қаласа. Параслов. Жақсы өздерің. Той құтты болсын. Құтты болсын. 2 жасқа? Бақыт тілеймін. Айтып қойды ғой. Болды. Бұл видео бір жылдан кейін шығады. Құдай қаласа. Не, Артур. Бір жылдан кейін шығады. Ана нелерден шығып жүрмесің? Ютубқа шығады. Түсіре бе? Ерболат, Аида, тойларың құтты болсын. Бақытты болыңдар, шаңырақтарың биік болсын. Мы вас любим. Болды ма? Болды. Нүсеке, араласайшы. Араласа жүр аны. Аралас, шайып араласып жүрші. Ей, менде де сол жара болып тұр ғой. Мен ашиды ғой, мен араластырмай ақ қоямын. Өсе араластыршы кел. Менде де жара. Көтіңді қысшы. Жиырма. Неше? 20 ма біздікі? Ерболат пен Аиданың достары. Е, қай столға барамыз? 20? Сәлем. Қалайсың? Келіп қапсыз. Ағамыз қайда? Е, Капиге 4 жылдан кейін тілек айтсай, короче, 25 жасқа. Капи үлкен жігіт бол, не қылмаймыз. Бақытты бол. Болды ма? А, той иелеріне тілек. Бақыт тілеймін тек қана. Ең бастысы бір бірлерін сыйлап бақытты болып жүрсе болды. Керемет. Е, ана біздің түрлі таныс жігіттер жүр ғой, одан, одан. Түсірген жоқсың ба? Запись неғып жалғастыра салмадым. Басталды ғой? Давай. Сен өзің түсші. А? Ей, муха. Кімнің анарасы? Ерболат, Аида, сендерді жақсы көреміз. Бақыт тілейміз. Кеттіңіз ба? Бақытты болыңдар. Побольше детей вам. Давай. Адик, шыдамайсың. Адик, аяғың күйеді, брат, еркекше. Аяғың күйеді, брат. Нормально. Кімдікі? Кімдікі? Жай, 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 брат. Көп алайық, көп алайық. Киімші мамадыра, киімші. Жүрсей ме ағам? Ұстап жүрсей ме? Мен отын жағайын деп отырмын. Бер, дальше істей ғой. Слышь, оператор Тұр ғой қазір. Иә, мен қазір запись жүріп отырмын. Давай. Түсіресің ба? Я түсіріп жатырмын. Ана, ана. Мұқа, мұқа. Сендерге бақыт тілейміз. Ту! Жоқ, осылай. Шамалы да. Запись жүріп жатыр екен да. Мені настраивать ететін, если отыратын болсаң. Ерболат, Аида, біз сендерді жақсы көреміз. Мал. Запись жүріп жатыр ма? The end. Қазір отыр. Мұха, Ау. The end деп айт. The end.